Сәлеметсіздер ма, құрметті тыңдармандар? Бүгінгі менің тақырыбым діни экстремизм мен терроризмнің жағымсыз және теріс формаларының көріністері деген тақырып. Менің есімім Жекебаева Мақпал Абиловна, философия ғылымдарының кандидатымын. Бізде діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу шаралары бойынша ақпараттық түсіндірмелік топтың мүшесі болып табыламын. Діни терроризм мен экстремизм бүгінгі біздің қоғамда ғана емес, жалпы бүкіл әлемде өте бір актуалды, өзекті болып отырған тақырыптың бірі. Экстремизм туралы айта кетпей тұрып, алдымен осы діни экстремизмнің анықтамасына және терроризмнің анықтамасына жан-жақты тоқтала кетсек. Экстремизм деген сөз француздардың шеттеу және орталықтан ауытқу деген сөздерінен шыққан аудармасында. Діни экстремизм бұл жалпы өздерінің пікірлерін ғана дұрыс деп есептейтін, өзгелердің пікірімен санаспайтын, қоғамдағы басқа да саяси, мәдени, діни мақсаттарды, принциптерді мойын ұсынбайтын, белгілі бір іс-қимылдарға негізделген, дінге ешқандай қатысы жоқ, бірақ белгілі бір діннің атын жамылып әрекет ететін іс-қимылдар деп айтып кетуге болады. Біздің Қазақстан көп конфессионалды, көп мәдениетті, көп тілді, полиэтникалық ел болғандықтан, бізде діни экстремизм мәселесі де өте сондай бір актуалды болып отыр деп айтуға болады, толықтай негіз бар. 2006 жылы қыркүйек айында Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы ғаламдық террорға қарсы әрекет деген жаңағы өзіндік стратегиясын құрған болатын. Осыған біздің Қазақстан елі де мүше ретінде қатысады. Яғни терроризм, экстремизм мәселесі бұл тек қана біздің Қазақстанда ғана емес, бүткіл әлемде орын алып отырған өте бір қауіпті фактор деп атап кетуге болады. Діни экстремизм ислам құндылықтарын сақтау жолында үндеу тастаған өздерінің пікірлестерінің діни принциптерді бұзушылар деген айыптаушылармен кінәлайды. Яғни діни саяси экстремизм әртүрлі діни пікірлерге негізделгендеріне қарамастан, олардың іс-әрекеттерін қылмыстық істер кодексінің баптарына сәйкес келеді. Мақсаттарына қол жеткізу үшін белгілі бір дінді, мысалы исламдық бағыттағы діндерді жаңа қалқан етеді. Құранда осылай жазылған, хадисте бұлай көрсетілген деп өздерінің түпкі мақсаттарын жасырып, діннің атын жамылып әрекет ететін топтар болып табылады. Терроризм сөзі болса, лаңкестік деп аударылады, және террор сөзі ағылшынның қорқыныш, үрей деген сөзінен шыққан. Аты айтып тұрғандай, үрей қорқынышты адам бойына ұялату мақсатында, лаңкестік іс-әрекеттер жасату мақсатында жүріп отыратын белгілі бір қоқан-лоққы күш көрсету арқылы, немесе белгілі бір үкіметті басып алуға, қандай да бір өздерінің саяси, діни талаптарын орындату мақсатында күшпен өзінің бір белгілі бір әдіс тәсілдерін қолдана отырып, өз жаңағы діни идеологиясын күшпен бағындыруға тырысатын, яғни осындай бағытталатын іс-әрекеттерді айтсақ болады. Қауіпті жағдайларға айналған осындай әрекеттерді іске асыру, қарулы топтар құрып, өзара өшіктіру, мемлекетке қарсы жеке адамдарды айдап салу, ұлттық қайшылықтарды пайдалану, немесе белгілі бір үкіметтің әділетсіздіктеріне көңіл толмай жүрген адамдарды сол үкіметке қарсы өшіктіру мақсатында айдап салу, тағы да көптеген шектен шыққан жаңағындай іс-әрекеттерді басшылыққа алатын топтарды лаңкестік немесе террористік топтар деп атаймыз. Олардың негізгі қоғамдағы көрінісі бұл сол шектен шығу, адамдардың жаңағы құқықтарын бұзу, немесе діннің атын жамылып, діни идеологиялық өзінің бір саяси ойындарын ойнау мақсатында пайда болған. Және бұл біздің көп конфессионалды елімізде дінаралық ушығуға әкелетін жағдайларда көрініс тауып отыр, өкінішке орай. Дегенмен де елімізде өте үлкен көлемді кешенді жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалға атай кетсек,
2018-2022 жылдарға арналған Қазақстан Республикасының осы дін істері комитетінің шешімімен дін істері басқармасы арқылы діни терроризм мен экстремизмге қарсы алдын алу шаралары бойынша стратегия қабылданған арнайы бағдарлама бар. Кешенді түрде ол бағдарлама өзінің жұмысын өте жақсы көрсетіп отыр. Сол жұмыстың бір бөлігі ретінде біздің осы діни экстремизм мен терроризмге қарсы алдын алу шаралары бағытында халық арасында осындай экстремистік топтарды, әртүрлі дәстүрлі емес діни секталар туралы, миссионерлер, олардың іс-әрекеті туралы насихаттайтын, осындай қауіпті қатерлердің жолын алу, жолын бөгеу мақсатында ақпараттық түсіндірмелік топ құрылған. Осы топ мүшелері жаңа халық арасында кеңінен насихаттау мақсатында біз үнемі осындай дәрістер өткізіп отырамыз. Дәрістер, жалпы семинарлар, әртүрлі бағыттарда. Енді бұндай діни экстремистік ұйымдардың көптеп таралуына қандай себептер бар? Олар адамдардың дінге деген құрметін, сенімін өте жақсы пайдаланады. Өздерінің мақсаттарына саяси діни экстремизм әсіресе. Олар саяси мүддені ғана көздейді. Өздерінің жеке бір қандай да бір мақсаттарына адамның жаңағы дінге деген сенімін, құрметін пайдалана отырып, ұлттық қауіпсіздікке нұқсан келтіру мақсатында мемлекеттік қайшылықтарды, адамдардың арасындағы бір-біріне деген жаңағы қайшылықтар туындырып, қалай десек болады, ымыраланушылықты, бейбітшілікті жойып, адамдардың бір-біріне өшіктіру сияқты неше түрлі дүниелерді жасау мақсатында пайда болатын бағыты. Діни саяси экстремизм ешқандай ымыраны мойындамайды, тек қана өздерінің жаңа ұстанған бағыттары дұрыс деп есептейді, және өздерінің қолдап жүрген тіпті өкілдері де олардың қандай да бір айтып отырған дүниелеріне қарсы шықса, соның өзін жаңағы мойындамай, Құран мен сүннетте былай жазылған деп жаңағы жалған мәліметтер бере отырып, адамдарды өзінің топтарына тартып алады. Жаңағы қандай да бір Құранның немесе бір жаңағы дүниелерді дұрыс жасамады деп, тіпті мына мысалы исламның 5 парызының біреуін орындамаса, осындай адамдардың өзін олар жаңағындай бұлар кәпір деп, мұсылман емес деп айыптап та жүрген кездер болады. Сондықтан да діни сауаттылығы аздау, немесе қандай да бір өзінің отбасылық жағдайына байланысты белгілі бір психологиялық оқшауланып қалған, қоғамнан изоляцияланып қалған жастар әсіресе жаңағы осындай топтарға өз-өзінен барып ұрынып қалатын жағдайлар болады. Олар өте керемет психологиялық әдіс тәсілдерді қолдана отырып өздеріне шақырып алады адамдарды. Мысалы жаңағы жеке өмірінде бір жолы болмай жатса, жаңағындай бір қаржылық тапшылық көріп жатса, немесе белгілі бір отбасылық проблемалар болып жатса, ата-анасы көп көңіл бөлмей, жұмыста көп уақытын жұмысына көп арнап, баласына көп көңіл бөле алмай жатса, отбасында сүйіспеншілік аз болып жатса, немесе жеке бір өмірінде махаббатта жолы болмай жатса, тағы өте көптеген мәселелердің аясында оқшауланып жүрген адамдар, осындай адамдар осындай топтың мүшесіне айналып кетуі әбден мүмкін. Сондықтан біздің ақпараттық түсіндірмелік топтың негізгі мақсаты да осындай қауіп қатердің алдын алу мақсатында халық арасында үнемі кеңінен насихаттау. Әртүрлі тақырыптарда адамдарды қызықтырған осы экстремизм, терроризм тақырыбына қатысты дәрістерді кеңінен насихаттап отыру. Олардың негізгі түпкі мақсаты бұл өзі мұсылмандық теологиялық сипаттағы халифат құру, орта ғасырдағы сияқты. Сондықтан белгілі бір қалыптасқан мемлекеттік жүйені бұзу, мұсылмандардың арасында бір-біріне айдап салушылық туғызу, алауыздық туғызу, конституцияны мойынсұнбау, жаңағындай тағдыр деген мәселеге, тағдыр мәселесіне сенбеу сияқты көптеген шектен тыс дүниелерге алып келу. Яғни діни экстремизм бұл діни фанатизмнің шектен шыққан түрі деп те сипаттасақ қателеспейміз. Енді олар көбінесе ғаламтор әлеміндегі
ғаламтор әлемінде, интернет желілерінде, әлеуметтік желілерде өте жақсы жұмыс жасайды. Әртүрлі өздерінің керемет дайындалған психологтар арқылы, немесе сондай бір өздерінің жақсы дүниелерін еліктіру мақсатында дәрістер оқып, солай тартып алады өздеріне. Бұл осы миссионерлер арқылы жүзеге асады. Миссионерлерді шетелде өте жақсы дайындайды. Олар біздің елімізге келіп, өздерінің жаңағы негізгі түпкі мақсатын жасыра отырып, белгілі бір ағылшын тілінің курсын дайындау орталықтары, немесе спорттық жаңағы тренингтік, немесе йогалық центрлар, тағы да көптеген, яғни басқа ұйымның атын жамыла отырып, өздерінің іс-әрекеттерін жасырын түрде ұстайтын. Осындай жағынан кеңінен тарап отыр біздің елімізде. Мысалы, сондай курс оқыту, ағылшын тілін тегін үйрету, гранттық жобаларға тарту сияқты шын мәнісінде жаңағы өздерінің ұйымдарының іс-әрекетін жүзеге асыру мақсатында адамдарды алда барбау техникасы арқылы шақырып алады. Кейіннен барып ұйымға кіргізіп, адамның жеке сеніміне кіргеннен кейін оны қоғаммен араластырмай, оқшауландырып, изоляциялап, ол адамның санасын жаңағы жаулап алуға тырысады. Және сөйте біртіндеп адам өзі тұйықталып, оқшауланып, солардың жетегіне еріп кететін жағдайлар өте көп. Негізінен бұндай адамдарды жаңағы қалай қалыпты жағдайға қайтадан алып келуге болады. Яғни адамдарға үнемі даналық, еліміздің, ұлтымыздың әдемі салт дәстүрлерін, даналық сөздерін, ұлағатты ойларын, ұлттық құндылықтарымызды, салт дәстүрлерімізді дәріптеу арқылы, соларды көрсету, соларды түсіндіру арқылы, әдемі дәрістер жүргізу арқылы, және экстремизм, терроризм теріс салдарларын түсіндіру арқылы, арнайы жаңағы діни басқармамен құпталған әдем видеофильмдер көрсету арқылы, террористердің іс-әрекеттерін, қателігін көрсету арқылы, қауіптілігін сезіндіру арқылы жұмыс жасай отырып, адамдардың арасында жаңағы діни экстремизм мен терроризмге қарсы иммунитет қалыптастыруға болады. Мысалы, жаңағы шектен тыс жаңағы террористік әрекет ретінде бір мысалға Сирияға, Иракқа кетіп қалған өзіміздің қандас бауырларымызды айтуымызға болады. Жусан операциясы арқылы ол қандастарымыздың біразы өз елімізге қайта оралды. Бүгінгі таңда олармен жаңағы әйелдер және кішкентай жасөспірім балалармен осындай ақпараттық түсіндірмелік топ мүшелері және психологтар, арнайы мамандандырылған дін өкілдері, имамдар, теологтар, дінтану маманшылары бар уақыттарын бөліп, кеңестерін аямай жұмыс жасап, оларды қалыпты өмірге қайтадан келтіруге тырысуда. Ал енді террористік әрекетке қатысқандары, олар әрине біраз жылға сотталып кетті. Енді бүгінгі тақырыбымыз діни экстремизм, терроризм болғандықтан, діни экстремизмнің қандай түрлері бар деген сұраққа келсек, алғашқы түрі ол саяси экстремизм. Саяси экстремизм бұл саяси бірлестіктердің арасындағы халықтың және ішкі мемлекеттердің топтарының қақтығыстарында көрініс табады. Қақтығыстар геосаяси, мүмкін геоэкономикалық көзқарастарды ұстану тарату барысында пайда болған белгілі бір саяси мақсаттарға жету үшін лаңкестік қорқыту, бопсалау арқылы нақты топтардың көзқарастарын жаңағы топтастыруға, соны жүзеге асыруға бағытталған, мемлекеттің тұрақсыздығын қолдау арқылы болатын мемлекет аралық қарама-қайшылықтарды айтап кетсек болады мысал ретінде. Келесі түрі антижүйелік экстремизм. Бұл да ең көп тараған түрінің бірі болып саналады. Діни ұйымдардың саяси күшке ие деңгейін мойындамайтын оппозиция мен билік арасындағы экстремистік қақтығыстар. Үшінші түрі бұл этникалық экстремизм. Аты айтып тұрғандай, әртүрлі этникалық топтардың арасындағы жаңағы басты олардың арасындағы әртүрлі қайшылықтарға байланысты ұлт азаттық сипатта пайда болған
белгілі бір шектен шыққан адасушылық топтардың арасындағы жүретін трансформацияға ұшырап отырған топтар, бірлестіктер арасындағы әрекеттердің түрі. Одан кейінгісі секталық экстремизм. Бағана біз мысалымызда көтере кеткендей, өзінің бақылауға түспейтін және айқын еместігі себептерінен діни экстремизмнің бірден бір қауіпті нысаны болып табылады. Олардың әрекет ету тәсілдері әртүрлі, әсіресе психологиялық әдіс тәсілдерді өте жақсы қолданады. Бағана айтып кеткеніміздей, жаңағы адамдардың белгілі бір проблемасы бар, қоғамдағы жаңағындай оқшауланып қалған, әлдеқандай бір себептері, қаржылық қиыншылықтары, тағы басқа себептермен жүрген адамдарды тауып, солармен психологиялық әдіс тәсілмен керемет жұмыс істеу арқылы өздерінің топтарына, секталарына тартып кететін экстремизмнің түрі. Келесі антиконфессионалдық немесе діни экстремизм деп аталады. Бүгінгі таңдағы ең көп тараған экстремизм түрі әсіресе орталық Азия аймақтарында, жалпы дүние жүзінде кеңінен тарап отырған экстремизмнің түрі. Зайырлы мемлекеттің өзінің белгілі бір конституциялық басқа да ұстанымдарын шеттетіп, шетке ысырып өз ықпалдарын жасау мақсатында дінді бұрмалау, жаңағы діннің атын жамылып алып, өзінің іс-әрекетін жасау мақсатында дінге әртүрлі жаңалықтар енгізу арқылы дінімізден, жаңағы ділімізден, мәдениетімізден айыру мақсатында, халық арасындағы жаңағы алауыздық тудыру мақсатында, салт дәстүр, ұлттық құндылықтардан айыру мақсатында, бірлікті, адамдардың бірлігін, бір-біріне деген құрметін ұмыттыру мақсатында шыққан өте қауіпті экстремизмнің түрі болып табылады. Адамдардың сенімдерін улайды, сана сезімін улайды, жаңағындай өздерінің түпкі мақсаттарын жасыра отырып, негізгі өздерінің ойларын айтпай, нақты іс-әрекет ететін өте бір зиянды секталық түрі болып табылады. Енді экстремизмнің ерекшеліктері және қандай белгілері бар деген сұраққа келсек, адамның надандыққа, көрсоқырлыққа негізделген өз көзқарастарының, пікірлерінің орындалуын талап етуі, басқаларды түсінбеу немесе түсінгісі келмеу, тек қана өз көзқарасын дұрыс деп бағыттайтындығымен ерекшеленеді. Жаңағы басқа пікірлерді, принциптерді мойындамайды және өзінікін ғана дұрыс деп есептейді. Көбінесе әзір кезде осы исламдық бағыттарда жаңағы тәкбір және хижра деген жаңағы жамағаты деген топ бар. Яғни өздерінің жаңағы тіпті бір парызды орындамаған адамды мұсылман емес, кәпір деп есептейтін сияқты өте бір шекті принциптерді ұстанады. Яғни осы бағытты мысал ретінде алсақ болады. Аса қажеттілік болмаса да, әр істен шектен шығуға бейімділік, ашуланып кету, өш алу мақсатында, адамдардың арасындағы қалыпты бейбіт қарым-қатынасты бұзу, үйлесімділікті, қоғамдағы үйлесімділікті, тұрақтылықты жою, әлеуметтік толқулар туындату сияқты жаңағы мақсатты көздейді. Мысал ретінде алсақ, салафиттер, олар жаңағы біздің елбасымыз осылай деді, бізді елбасымыз, яғни біз шүкіршілік етуіміз керек, болып жатқан жағдайларға сабырлық танытуымыз керек деген сияқты халықты жаңағы басу айтқан болып, өздерінің жаңағы негізгі ойларын, негізгі принциптерін, негізгі мақсаттарын шынайы бейнесін көрсетпей, жасырын түрде ұстау арқылы халықтың арасында жаңағы ашу ыза тудыру. Бұлай болу керек, бірақ біздің мемлекетіміз бұған сабырлық танытып отыр, кішкене шыдамдылық керек деген сияқты нақты өздерінің ойын айтпайды. Жасыра отырып, халық арасында алауыздық тудырады. Яғни осындай видеофильмдер өте көп, YouTube желісінде болсын жалпы. Сондықтан біздің мақсат жастарымыз қателесіп кетпеу мақсатында осы
дін істері басқармасының арнайы тапсырысымен түсірілген ғана видеороликтерді ғана жастарымызға көрсету, түсіндіру, басқа осындай теріс пиғылда ағымдағы жаңағы экстремистік бағыттағы, террористік бағыттағы дүниелерді жастарға түсіндіріп көрсетпеу, ондай дүниелердің дұрыс емес екенін білдіру, қандай ұйымдар экстремистік, террористік болып табылатындығы және оларға Қазақстан Республикасының заң негізінде тыйым салынғандығы туралы үнемі құлаққағыс етіп жүрсек, мен ойлаймын, біздің бейбітшілігімізге, болашағымыз, жастарымыздың болашағына ешқандай қауіп қатер төнбейді деп. Енді үшінші тағы да бір дүниесі, бұл белгісі, ерекшелігі, ол сырт көзге байқалмайтын адамдарға деген күдік пен сенімсіздік ұялату екен. Яғни діни экстремизм, діни фанатизмнің шектен шыққан түрі деп айтуға болады. Ұлттық қауіпсіздікке нұқсан келтіріп қана қоймай, дінаралық жағдайдың ушығуына да себепкер болып кетуі мүмкін. Себебі олар, экстремистер, қай діннің атын жамылса, солғұрлым сол дін зиян шегеді. Яғни ол белгілі бір діннің атын жамылу арқылы, адамдардың дінге деген құрмет сенімін пайдалану арқылы, сол діннің негізгі принциптерін, негізгі жаңағы несін бұрмалап өзінің мақсатына қарай жұмсайды. Сондықтан болса, және олар сол өз мақсаттарын пайдалану үшін, дін үшін әрекет етіп жүргендей өздерін көрсетуге тырысады. Енді біздің мақсатымыз, бұл біздің еліміз көп конфессионалды, көп тілді, көп мәдениетті ел болғандықтан, біздің ең басты міндетіміз бұл еліміздің тыныштығын, бейбітшілігін сақтап қалу. Оны біз қалай сақтап қаламыз? Оны біз өзіміздің құндылықтарымызды, ұлттық мәдениетімізді, салт дәстүрімізді дәріптеу арқылы, насихаттау арқылы, кеңінен халыққа салт дәстүрімізді, ұлттық ерекшеліктерімізді жастардың санасына үнемі түсіндіру арқылы, тіпті мектеп бағдарламасына осындай керемет пәндер енсе болашақта, бұл вообще нұр үстіне нұр болар еді. Осындай экстремистік терроризмнің ұйымдардың бар екендігі туралы дінтану пәнінің оқытушылары үнемі мектепте де айтады деп ойлаймын, айтып та жүр олар. Және осындай ұлттық дәстүрімізді қайта жаңғыртатын, ұлттық болмысымызды ерекшелейтін, ұлттық құндылықтарымызды насихаттайтын керемет хабарлар көп болса, қазіргі күнде бар әрине, және олар үнемі жаңағы университет қабырғасында да жастармен, студент жастармен біз жұмыс жасау барысында осындай дүниелерді үнемі оларға айтып жүреміз, көрсетіп жүреміз. Әсіресе мына әлеуметтік гуманитарлық бағыттағы пәндерде социология болсын, философия пәні болсын, дінтану пәні болсын, саясаттану пәні болсын, біз бұл мәселені міндетті түрде айтып көрсетіп кетеміз жастарымызға. Яғни осындай кеңінен ұлттық дәстүрімізді, құндылықтарымызды насихаттасақ, менің ойымша бізді ешқандай жау алмайтын шығар деп ойлаймын. Енді дін жалпы қай кезде болмасын, бұл біздің адамзаттың бір ізгіліктің нышаны, соның құралы болып есептеліп келген. Сондықтан да оның мақсаты, ол ізгілік, оның мақсаты арандатушылық емес, керісінше халықты имандылыққа, тәрбиелеуге, ұлттық құндылықтарды, салт дәстүрлерді жаңағы насихаттауға, соны жаңа кеңінен таратуға, жастардың имандылыққа мойын бұруына, әкелуіне деген сияқты дүниелерді көрсетуге негізделеді. Сондықтан діни экстремистік топтардың іс-әрекеттерінің көріністерін, ерекшелігін біз осылай түсіндіру арқылы жастарымыздың құлағына сіңірсек, жастарымыз алданбайды, қателеспейді деген ойдамын. Енді діни экстремистік топтардың іс-әрекетінің көріністері, жағымсыз көріністері мәселесіне келсек, жалпы исламға үйрету деп басқа дінге экстремистік идеяларды таратуы, діни тәртіп үшін күресуге шақыратын партиялардың ұйымдастырылуы, топтардың ұйымдастырылуы, биліктен қарсылық көрсе жасырын іс-әрекетке көшеді олар. Яғни оларды ұйымын біліп қойған жағдайда олар жаңағындай тіл үйрету орталықтары, немесе жаңағы белгілі бір тренингтер өткізетін, психологиялық тренингтер өткізетін, йога центрлар деген сияқты
өздерінің аттарын жасырып, басқа бір ұйымның атын көрсету арқылы жасырын іс-әрекет етуге көшеді. Басқа экстремистік топтар ұйымдармен байланысады, бірігеді, билікке қарсы күрес, соғыс жариялайды, оны жихад деп атайды. Енді діни экстремизм мен терроризмнің шығуына көптеген жағдайлар әсер етеді. Енді қандай жағдайлар ол? Әлеуметтік жағдайлар әрине бірінші кезекте, экономикалық жағдайлар, жұмыссыздық, өкінішке орай, жұмыссыз болғаннан кейін көбінесе осындай қаржылық проблеманы шешу мақсатында адамдар көбінесе ілесіп кетеді, байқамай ілесіп кетеді, басында түсінбей барады, экстремистік террористік топ екен немесе діни секта екен білмей еніп кетеді да, кейіннен барып әбден өзі түсіне бастаған кезде шығуға уже кеш болады. Өйткені оларда қорқыту, үркіту, алда барбау, неше түрлі манипуляция жасайтын әдіс тәсілдер көп. Сондықтан солардың шырмауында қалып қойып, тіпті террористік экстремистік жаңағы іс-әрекеттер жасап, одан кейін жаңағы дін істері комитетінің немесе құқық қорғаушы органдардың адамдары оларды соттаған, ұстаған және оларға іс-әрекет етуіне тыйым салған діни экстремистік ұйымдар өте көп. Және әлеуметтік, экономикалық, саяси артта қалушылық, әлсіздік, белгілі бір өзінің проблемаларын шеше алмайтын, әлеуметтік әділетсіздік, тұлғаның, жеке тұлғаның өзінің жаңа оқшаулануы, өз проблемаларын шеше алмауы, сондықтан адасушылығы, миссионерлік іс-шаралар әрине өте кеңінен тарап отыр бүгінгі таңда осы экстремистік топтардың таралуына. Бұл миссионерлер өте мықты жұмыс жасайды. Олар арнайы психологиялық тренингтер арқылы, жаңағы арнайы дайындықтан өту арқылы және өте кең көлемде қаржы көмек алып отырғандықтан шетелден, олардың ұйымдары шетелде болғандықтан олар өте мықты іс-әрекет жасай біледі. Және нәсіл, дін, мазхаб, идеология, аймақ, шекара мәселелерінің болуы, саяси, экономикалық мәселелердің үстемдік құруы, адамдардың қоғамның күйінішіне, әлсіздігіне, өш алуына деген талпынысы, өкінішке орай, мәдениет, өркениеттің дамуына қарсы әрекеттердің туындауы, яғни мінекей осындай дүниелер осы экстремистік топтардың жұмыс жасауына көптеп жаңағындай әсер етіп отыр. Енді діни секталар туралы қысқаша айта кетсек, діни экстремистік террористік ұйымдардың негізгі мақсаты бұл енді қоғамдағы тұрақсыздықты, қоғамға тұрақсыздық қалыптастыру, бейбітшілікті бұзып, адамдардың тыныштығын бұзу, адамдардың сенімсіздігін ұялату, үрей қорқынышын ұялату мақсатында болатын іс-әрекеттер және өздерінің діни принциптерін күштеп немесе алда барбау техникасы арқылы немесе тағы басқа дүниелермен жаңа жасау. Енді салафизм бағыты бір мысал ретінде айта кетсек, бүгінгі қоғамдағы ең кең тарап кеткен бағыттың бірі ол салафизм бағыты. Несімен қауіпті? Жас қыздарды, жас өспірім өсіп келе жатқан қыздарды алда барбау арқылы осы салафит ер азаматының, салафизм өкілінің ер азаматының жаңағы мен Құран оқимын, мен 5 уақыт намаз оқимын, шылым шекпеймін, арақ ішпеймін деген сияқты әртүрлі өзінің осы бір керемет бір иманды адам ретінде қыз баланың көңілін тауып алда барбап жасырын түрде мұсылмандық жолмен некеге тұрамыз, ол жаңағы өте керемет, шариғатта ол туралы жазылған деген сияқты алдау арбау арқылы апарып жалған некеге тұрып, артынан қыз баласын бірнеше айдан кейін немесе бірнеше жылдан кейін тастап кетуі, талақ айту арқылы тастап кетуі, яғни оның құрған некесінің ешқандай заңды болмауы, сондықтан қыз баласының жаңағы қоғамнан оқшауланып, жаңағындай алданып қалуы, оның жаңағы басқа ер азаматтармен араласуына, тіпті өзінің ағасы, туыстарымен араласуына тыйым салуы жолдасының. Осындай іс-әрекеттердің нәтижесінде жас қыздардың алдануы өте қоғамда кең белең алған еді. Осы біздің
ұлттық қауіпсіздік комитеті болсын, құқық қорғау органдары болсын, ақпараттық түсіндірмелік топтар болсын, басқа да дінтанушы, теолог мамандардың, мешіт имамдарының көмегімен көптеген осындай мәселелер бүгінгі таңда шешіліп жатыр, әлі де шешілуде. Және осындай адасқан қыздарды қайтадан кеңес беру, психологтардың көмегіне жүгіну арқылы осы оңалту жұмыстары олармен де жүріп отырады. Яғни осындай біздің енді ұйымның болсын, жалпы дін басқармасының болсын, АТТ мүшелерінің негізгі мақсаты бұл еліміздің тыныштығы үшін, бейбітшілік үшін, ұлттық құндылықтарды жоғары жаңағы қолдау мақсатында, ұлттық дәстүрімізді дәріптеу мақсатында осындай террористік ұйымдарды, экстремистік ұйымдардың қателіктерін, олардан болатын қауіп қатерлерді, зияндарын, зардаптарын түсіндіре отырып, жастарымызды, ұлттық құндылықтарымызды, салт дәстүрлерімізді, өзіміздің керемет төл мәдениетімізді, тіліміз бен дінімізді, менталитетімізді, біздің ұлтымызды ерекшелейтін дүниелерімізді дәріптеуге, насихаттауға шақыру. Олар өз балаларына үйретеді. Яғни біздің жастарымыз, біздің болашағымыз жастарымыздың қолында болғандықтан, біз үйреткен дүниелерді олар өздерінің балаларына ары қарай үйретіп кете береді. Яғни ұрпақтан ұрпаққа сабақтастық жалғастыру мақсатында осындай жақсы дүниелерді насихаттау, дәріптеу болып саналады. Жалпы айта кетсек, осындай жалпы енді Қазақстан Республикасының дін істері басқармасының жаңағы және діни ұйымның діни заңнамалары бар, арнайы осы діни экстремизм мен терроризмге қарсы күрес алдын алу шаралары бойынша шыққан арнайы заңдар бар. Сол заңның негізінде көптеген жұмыстар жасалынып жатыр. Мемлекет тарапынан қаржы да бөлінген оған, және нақты біраз ұйымдарға жаңағы тыйым салынған. Аумс Энрике, жаңағы Лашкар и Тайба, Джихад, өте көптеген христиандық бағытта болсын, исламдық бағытта болсын, сол діндердің протестантизм бағытында болсын, діндердің атын жамылған өте көптеген діни экстремистік ұйымдар бар, діни секталар бар, немесе жаңағы дәстүрлі емес діни ұйымдар бар. Міне осылардың біразын атап кетсек болады. Ағайындылар, елушілер, тағы да көптеген салафиттер бағыты, кезінде олар бахавистер деген атаумен шыққан еді. Бүгінгі таңда өз аттарын өзгертіп, салафиттер атауына иеленіп отыр. Ағайындылар өте көп олар. Жалпы мына Алматы облысы Ұйғыр ауданында да, қазір атын ұмытып тұрмын, Ақжол деген ұйым бар болды. Және өте көп осындай ұйымдардың жаңағы іс-әрекетіне заңды түрде тыйым салынды. Өте көптеген келеңді түрде, жүйелі түрде, жоспарлы түрде жаңағы 2018-22 жылдарға арналған Қазақстан Республикасының арнайы мемлекеттік бағдарламасы аясында бұрынғы тұңғыш елбасымыз Назарбаевтың бастамасымен құрылған, жалпы осы Қазақстан Республикасының дін саласындағы мемлекеттік саясаттың арнайы тұжырымдамасы бойынша өте келеңді жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы адам өмірі, адам мәселесі ол өте керемет жалпы құндылық болып есептелінеді. Адамның өмірі, оның қауіпсіздігі, оның жаңағы бейбіт қоғамда өмір сүруі. Сондықтан бүгінгі таңда жастарымыз осындай керемет ұлттық құндылықтарымызды, салт дәстүрімізді бойына сіңіріп, тыныш бейбіт заманда өмір сүрсін деп тілеймін, және соған тілектеспін. Назарларыңызға рахмет. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.